Біздің үшінші сабағымыз зона комфортадан шығу деп аталады. Жалпы зона комфорта деген үйреншікті, ыңғайлы, бірақ қимайтын мекен орта болып табылады. Көптеген адамдар осы зона комфортадан шығу үшін бірнеше әрекеттер жасаған. Осыдан шығу үшін қаншама тәуекелдерге барды. Осыдан шығу үшін қаншама күш жігерді талап етті. Әрине, зона комфортадан шығу оңай емес. Бірақ бастысы осыдан шығу үшін не істеу керек деген сұрақ кез келген адамды ойландыратыны сөзсіз. Сондықтан қазір зона комфортадан шығу үшін алдымен түсініп алайық. Жалпы зона комфорта деген не? Одан адамдар неліктен шыға алмай қалады? Не кедергі болады? Сонымен қатар шығу үшін не істеу керекпіз? Осы сұрақтарға жауап тапқаннан кейін барып, сіздер сенімді болып, алдағы қандай әрекеттер сізді зона комфортадан шығуға ықпал ететінін түсіне бастайсыз. Адам саналы тұрғыда сенімді және түсінікті болған кезде ғана нақты қадамдар жасайтынымыз рас. Түсінбейтін нәрсе немесе қараңғы нәрсе бізге жұмбақ және түсініксіз болғандықтан біздер не үшін жасаймыз және қандай мақсатта жасаймыз, бізді ішкі түйсік ұстап, мүмкін кейде жерме тұру мүмкін. Олай болса, бастайық, кеттік. Жалпы зона комфорта бұл біздің мына ортамыз деп жатырмыз. Сол үйреншікті мекеннен ортадан шығу үшін қандай да бір әрекетті талап етеді. Әрине, оған батылдық керек, сенімділік керек. Адам баласы өмірге келе сала, Абай атамыз айтқандағындай, тула сала адам біліп келмейді. Біз өмірге келе отырып, үйреніп, біліп, түсініп, әйтеуір бір жерден қателесіп, ұғып, жаңа опыт, жаңа тәжірибе жинай отырып, біз көптеген нәрселерге көз жеткізе бастап, жаңа көре көсем боласын, сөйлей шешен боласын деген сияқты біздер үйрене бастаймыз. Кез келген адамның өзінің ортасы бар. Сондықтан қараңыздар, сіздің ортаңыз, яғни зона комфорта шыққан кезде ғана сіз үлкен неге жет бастайсыздар, жетістіктерге жет бастайсыздар. Бұл сіздің армандағы үйіңіз, пәтеріңіз, отбасында жаңа өзгерістер, тұрмыс құрғысы келіп жүрген қыз-келіншектер өз ойлағандағындай ханзаданы кездестіру, сыйлы болу, саяхаттау, тұрақты финанс жағдайы болу, сонымен қатар өзін түсінетін жан болу, балалы болу деген сияқты түрлі нелер пайда болады. Адамның армандары именно сол зона комфорттан шыққан кезде орындала бастайды. Атын өзі айтып тұр, зона комфорта деп. Егер біз одан қалып қоятын болсақ, қалып қою мүмкіндігі де бар әрине. Бірақ именно бізді ояққа қарай шығарады не? Адамның арманы, адамның мақсаты екен. Сондықтан болар көптеген психологтер, мотиваторлар адамға ең алдымен мақсат керек. Мақсатсыз біз қанатсыз құс сияқты ұша алмаймыз деп бекер айтпаған екен. Енді өздеріңізге қазір мына нәрсені көрсеткім келіп отыр. Бұл бір орта, жаңа мекен деп елестетіп көрейік. Бұл үйшікке қарап отырып, бұл тек қана үй емес, мүмкін бір қала ма, мүмкін бір жер ма, мүмкін бір орта ма, мүмкін бір қоғам ба. Біреулерді бизнестен көтеріп дамысам, ары қарай жұмысым жүріп, қаржылай дамысам, отбасыма көптеген қолдау көрсетіп, оларға қамқорлық таныта отырып, мен ары қарай не істей бастаймын, жетістікке жете берем деп жаңағы ойлап жүрген адамдар да бар. Сондықтан бұл сіздердің жаңа бір қалап жүрген мекеніңіз, ортаңыз, сіздің кәдімгі армандап жүрген осы болса, бүйтсем, или болмаса менің бойымда осындай қасиеттер болып, мен сондай бір өзгерістер жасап жүрсем деген сияқты әттең-ай деген вот сіздің қалауларыңыз. Қараңыздар, осы қалауға бізге жету үшін көптеген қадамдар керек. Қазір мен сендерге оның барлығын үйретемін, асықпаңыздар. Мынау сіздің қазіргі мекеніңіз, қазіргі ортаңыз, дәл қазір қай жерде тұрасыз, немен айналысасыз, қазіргі финанс положение, қазіргі ортаңыз, қазіргі достарыңыз, қазіргі ағайындарыңызбен именно қарым-қатынас арасындағы қазіргі болып жатқан жақсы бар, жағымсыз бар, в общем, ешқайсысын жаман демей ақ қойып, адамбыз ғой, барлығымыз өмір сүріп жатырмын қазіргі жағдай. Мен сендерге бұл жерден жаңа ортадан шығып жақсы ортаға бару үшін
ағайын туысқандардан ажырасыңыздар, жаңағы қарым қатынас бұзыңдар деп айтпаймын, мен одан аулақпын әрине да. Бізге ағайын туысқан керек, міндетті түрде, өйткені біз қазақпыз. Ал енді мұқият мені тыңдаңыздар. Бұл жаңағы сіздің қазіргі ортаңыз. Осы ортада, осы ортада сіз барсыз. Бұның ішінде қараңыздаршы, міне қараңыздар, қаншама бұның ішінде қаншама сіздің адамдармен байланысы бар. Кластастарыңыз, достарыңыз, әрқайсымен қарым қатынас сақтауға болады. Сонымен қатар осы жерде сіздің көңіл толмайтын тұстарыңыз бар. Біреуде жаңа айтып отырған болмай жатқан бір кем дүние ғой, біреудің болмай жатқан жұмысы болмайды, баласы, күйеуі шаршап жүр, бір өзгеріс болмай жатыр, бір ремонт алайын десең, қаржы болмайды, ремонт жасайын десең. Яғни осы жерде бір көңіл толмай жүрген нәрсе, қараңыздар. Осы көңіл толмай жүрген нәрсе деп мынаны алайық, сол көңіл толмай жүрген нәрсе, қараңыздар. Осы өмірің, осы ортамен жанаша керемет қылғысы келеді манағы мекенге. Қараңыздаршы, керемет қылғысы келеді. Бірақ өйтіп ету үшін бірдеңе кедергі бұған. Қараңыздар, бұған қарап отырған кезде сіздерде әртүрлі ойлар, пікірлер, ішкі түйсік, бір сезім, әсерлер келуі мүмкін. Тез ойыңызға келген жауаптарды жазып алыңыз. Бұл түйсіктен, түпкі санадан келіп жатқан шынайы жауаптар. Көп ойланбаңыздар, жазып алыңыздар. Қалай келді, дәл солай жазып. Енді қараңыздар, сол жауаптарға қараңыздар, сол жауаптар арқылы бұл не істей алады? Не істей алады? Бұған не кедергі? Кәдімгі өзі ойлаған мекеніне жетіп, ағайын туысқандармен бірге осы жақта бақытты, шынайы өмір сүруге. Қараңыздар, бұған не кедергі? Бұған не кедергі? Біреулеріңізде әртүрлі сұрақтар туы мүмкін. Қолдау жетіспейді, поддержка жоқ, түсінбейді, біреуге қаржы керек. В общем, әр адамда түрлі бірнеше нәрселер болуы мүмкін. Енді үйстіп жүре беретін болсақ, қараңызшы, өмір өтіп жатыр. Біздер көбінесе бұл жағдайдан шығу үшін не істейміз? Бұл жағдайдан шығу үшін бізге үлкен қадам және әрекет керек. Солай емес пе? Сол әрекет қадамды қайдан аламыз? Қаншама жандар осы зона комфортадан шығу үшін не істеу керекте бастары айтып жатыр. Біреулер оқып жатыр, біреулер өздерінің ойынша бір істер жасап жатыр. Мүмкін ол нәтижеге алып келеді, мүмкін нәтижеге алып келмейді. Әйтеуір адам бір сеніммен өмір сүріп жатыр. Солай емес пе? Сондықтан біздің зона комфортада жүрген кезде мынандай себептер болып жатады. Жұмыстағы мысалға бастығымыздың қарым қатынасы, қысым көрсеткені, отбасындағы күйеудің зорлық көрсеткені, қатты сөздер айтып, жерден алып жерге салғаны, сонымен қатар достар, қоғам, ортадағы отношения арасындағы бізге ұнамайтын нәрселер де болуы мүмкін. Бірақ былай айтқанда шыдаймыз, көнеміз, төземіз, елемеуге тырысамыз, естімеуге тырысамыз, кейде жүрек сезіп тұрса да сезбеуге тырысамыз. Солардың барлығын кейде көз жұма қараймыз. Естіп жүрген кезде бара-бара не бола бастайды? Құдайға шүкір, басым аман, әйтеуір отбасым бар деп өзімізді шүкіршілікпен тыныштандырамыз да ары қарай өмір сүре береміз. Бірақ біз сол зона комфортада әлі жүрміз. Бір күні осындай армандаған нәрсеме жетемін, барлығы болады деп жүрміз. Сонда анаған қарап, армандап жүрген кезде біз көптеген нәрсені елемеуге, көніп, шыдап, сөйтіп жүре берген кезде біз өзіміздің ағзамыздың бойындағы бізге өзімізге қарсылық белгілерді байқай бастаймыз. Бұл мысалы энергияның жоқтығы, жалқаулық болып жатады, күш қуаттың жетіспеуі, мотивацияның жетіспеуі, ештеңені қаламау, кейде мына психосоматикалық жағдайларда туындайды.
бұл жерде тұрғың келмейді, барғың келмейді, ауырып қала бересің қайта енді қайтадан жұмысқа шығайын, тағы ауырып қала бересің. В общем, сондай түрлі нәрселер кедергі етіп қалады екен біздің зона комфортаға шығуға. Қараңыздар да, қозғалуға өйткені даже тіпті осы зона комфортаның өзінде біз жертва болып өмір сүре бергендіктен уже біздің ағзамыз не қылды, шаршай бастайды екен. Ал ағзамыз бізге сигнал беруінің бірақ қана, бізге тіл қату ғана бірақ жолы бұл бізді қуат, энергия және әрекеттермен шектеп тастайды екен. Міне сондықтан болар біз осындай нәрседен шыға алмаймыз. Енді осы өмір сүріп жатырған қазіргі ортаңыз, сізге ұнамайтын ортаңыз, болып жатырған ортаңыз, жақсысы бар ортаңыз, барлығын қараңыз. Міне сіздің арманыңыз, ал бірақ сіз сол ортада жүрсіз. Осы қазіргі сіздің өміріңіз бір күні болады деп жүрген өміріңізге 30 немесе 40 жыл қосыңызшы өз жасыңызға. Өзіңізді қалай елестетесіз? Осы ортада 30-40 жас әлі сөйтіп жүрген адам. Уже қандай күйге түсе бастайды, қандай өзгерістер болады ода? Жағымды ма, әлі жағымсыз ба? Сіздің түйсіктеріңіз алдамайды, өз түйсіктеріңізді, өз ойларыңызды тыңдауға тырысыңыздар. Естіп жүрген кезде сіздер көбінесе осы ситуациядан шығу үшін айналасында адамдарға қарайсыздар. Біреулер армандарға жетіп жатады, біреулер мақсаттарына жетіп жатады, соның бәрін көресіздер. Ал сіздің өміріңізде ештеңе өзгермей жатады. Осы кезде сол бір баяғы өмір, қалаған нәрсе, уақыт өтіп жатыр. Бір күні болады деп тағы да қашан алдаймын, мүмкін тағы тыныштандырайын ба, мүмкін расымен де болып кете ма деген сияқты түрлі ойлармен өзіңізді тыныштандырған сайын сіз біреудің мақсатының орындалуына себепші болып жатырғаныңызды түсіне бастайсыз. Өйткені бұл жерде зона комфортадан адамның шықпай қалуына себепші біз мына адамдарды істейміз, ренжітіп аламыз, немесе көңілін қалдырып қоямыз, немесе қимаймыз, бұлар тысып кетсек жалғыз қалып қоятын сияқты түрлі өзіміздің фантазиялық ойлар, қорқыныштарымызбен өзіміз ойымызда туғызып алып, соның құрбауы болып, соның ішінен шыға алмай, өзіміз істейміз, көнгіш, иілгіш, өзіміздің меніміз, пікіріміз, жеке шекарамыз жоқ болып, тіпті оны қолдансақ та біреуді ренжітіп алуға, көңілін қалдыруға қорқып, өзіміз басылып, біреулердің арман мақсаттарының орындаушы болып осы жерде қала береді екенбіз. Енді қалай ойлайсыңдар? На самом деле бұл жерде кез келген адам өз өмірінің әміршісі. Біз ешқашан ата-анадан қай елде болсақ та, қай жерге кетсек те, ешқашан олардан ажырамаймыз. Және өзіміздің елімізден, тілімізден және қанымыздан, Абай атамыз айтқандағыдай, қай елге барсам да мен басқа ұл, ел ешқашан болмаймын. Сондықтан барынша өздеріңізді қабылдауға тырысыңыздар және барынша айналаңызда адамдарды қабылдауға тырысыңыздар. Өзіңізді алдымен қабылдай алсаңыздар, сіз айналаңыздағы жақындарыңызды қабылдай алу мүмкіндігі туа бастайды. Сол кезде ғана олар да сізді дамуыңызға үлес қосып, ешқашан сізге кедергі келтірмейді. Ал енді осымен видео тоқталып қалған жоқ, біздің сабағымыз бар. Бұдан кейінгі біздің сабағымыз келесі 2-ші модуль. Бұл жерде кедергілер туралы айтатын боламын. Көп алыстамаңыздар.